Той-тойлаймын деп жертөледен бірақ шықты. Бұл Орал қаласындағы қоржын мерамханасында болған жағдай. Сасқан үйрек артымен жүзеді демекші, қонақтар тексерушілер сау ете түскенде ғимараттың жертөлесіне тығылуға мәжбір болған. Арна тілшілері мониторингтік тобымен бірге шаһардағы мерамханаларды аралап қайтты. Карантин тәртібін бұзудың бір емес, бірнеше дерек анықталды. Бұл санаулы сағат ішінде барлық әлеуметтік желге тарап үлгірген бейне жазба. 10 сәуірде қоржын мерамханасында тығылып той тойлап жатқан тұрғындар тексерушілер келіп қалғанда жертөлеге қашып тығылған. Аспаздар мен даяшылар есікті ішінен кілттеп алып бір бөлмеге, қалыңдықты кіргізетін беші қыздар әжетханаға, ал қонақтар жарықты өшіріп қараңғы жертөлеге жасырынған. Қоржын тойханасында заң бұзушылық анықталды. Бас аяғы 30 шақты қонақтық қатысуымен той өтіп жатты. Оқиға орнына жергілікті полиция қызметі мен санитарлық эпидемиологиялық инспекторлар шақырылды. Той иелері мен келген қонақтардан түсініктеме алынды. Материал қазір полиция департаментінде тапсырылды. Шешім қабылдау үшін санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасына жолданатын болады. Бұл күні мониторинг тобы біздің арнаның түсіру тобымен бірге 6-шы шағын аудан аумағындағы мейрамханалар мен сауда нысандарын аралап шықты. Тексеру барысында бір емес, бірнеше тәртіп бұзушылық анықталды. Мәселен, Азия Мол сауда үйінің кешкі 5-тен кейінде жұмыс істеп тұрғанына куә болдық. Облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес, сауда орталықтарына тек 17:00-ге дейін жұмыс істеуге рұқсат берілген. Ал мейрамханалар мен кафелер демалыс күндері келушілерді қабылдай алмайды, тек тасымал қызметін жүзеге асырады. Біз демалыс күндері тек жеткізіп беру қызметін жүзеге асырамыз. Барлық санитарлық талапты сақтаймыз. Қазір біз келушілерді қабылдап жатқан жоқпыз. Тек жазғы кафені ашу үшін дайындық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Өзге мекенжайларда тексерушілерге кәсіпкерлік нысанына кіру үшін жергілікті полиция қызметі өкілдерін ұзақ күтуге тура келді. Сондықтан да болар, бұл нысандарда тәртіп бұзушылықтар анықталған жоқ. Бүгінгі таңда Орал қаласында 8 мониторинг тобы бар. Әр қайсысы әр шағын ауданға бекітілген. Өткен демалыс күндері рейд шараларымен 10 банкет залы мен 23 кафе мейрамхана қамтылды. Динар Жұмабек, Қызалмас Әдетов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.